Жыл сайын мүмкіндігі шектеулі адамдармен аутизмге шалдыққан балалардың қатары артып келеді. Оларды қоғамға бейімдеп, еңбекке баулу керек. Ақтауда кедергісіз келешек, бәріміз бірдейміз тақырыбында көпшілік тыңдау өтіп, осындай пікірлер айтылды. Әлеуметтік мәселелер және заңдылық пен құқықтық тәртіп мәселелері жөніндегі тұрақты комиссия халықты толғандыратын мәселелер талқылады. Сонымен қатар аутизм дертіне шалдыққан балалардың қызмет көрсететін кафенің жұмысы баяндалды. Мамандардың айтуынша, жыл басталғалы нашақорлық ұлттық тәрбиеге қатысты үш рет көпшілік тыңдау өткізілген. Заңдық аспектілерге байланысты мәселелері бар, әлеуметтік мәселелері бар. Осыны халықпен бірге талқылау үшін арнайы көпшілік тыңдау өткізіп отырмыз. Қоғамда осындай дертке шалдыққан балалардың барлығы, олар да біздің қоғамымыздың бір мүшесі. Және осы балалардың елмен араласуы, қоғамда бірге болуы үшін арнайы жасалынып отырған кафе. Жоба арқылы кішкентай да болса бір шешуге үлесімізді қосқымыз келіп тұр да. Бұл жобаның ерекшелігі, жоба деген оқу орындарында ашқымыз келеді, потому что университеттерде, колледждерде бізде кафенелер бар ғой, астрологтар. Соның іштеріне ерекше балдарымызды қойып, қасына лозунгтар мен бұл балдармен қалай сөйлесу керек, қандай подход жастардан бастағымыз келеді, өзгерді.